Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен бірге кино шолуы арнасы. Бүгін Құрсаудағы қыз түрік сериалындағы басты кейіпкердің рөлін сомдаған кейіпкердің жан құрбысы туралы айтатын боламыз, яғни Билур туралы танысатын боламыз. Сондықтан видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, пікір қалдырып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Сонымен түрік актрисасы Мерве Полат 1990 жылы 20 желтоқсанда Стамбул қаласында дүниеге келген. Театр және кино актрисасы. Мерве бала кезінен актриса болуды қатты армандаған болатын. Актриса атасымен бірге теледидардан Ниджат Игурды көріп жатқанда, мен осы кісі сияқты актриса болам деп шешкен екен. Сөйтіп, Мерве атасына келіп актриса болатын айтады. Ал актрисасы болса, актерлар аш қалады деп Мервені қорқытады. Сол кездегі теледидардағы актер тым арық болатын. Мерве қатты қорқып қалған болатын. Шынымен де актерлар аш жүреме деп таңғалған. Актрисаның әкесі телеканалда бір қызмет атқарып, сол жерде жұмыс жасайтын еді. Актриса әкесіне келіп, өзінің тележурналист болғысы келетінін айтады. Әкесі актрисаның актриса болғанын қаламады, яғни қызының актриса болғанын қаламады. Ол әкесіне айтқан кезде, әкесі қызым 16-15 жастар балалардың медиада жұмыс істеп, таңға дейін көз ілмей жұмыс істегендерін байқаймын. Сол үшін сенің актриса болғанды қаламаймын деп айтқан екен. Актриса әкесінің айтқан тыңдап, Марвар атындағы тарих факультетіне оқуға түседі. Университетке келген соң ол жерде театр клубы болатын. Сол театр клубын көре сала, актриса сол жерге жазылады. Тарих факультетін аяқтағаннан кейін актриса Кадырхас университетінің фильм және драма магистратурасына оқуға түседі. Осылайша актриса телевидениеға қарай жол тартады, яғни оның карьерасы осы жерден басталады. Актриса ең алғаш рет 2014 жылы Анкараның Дикмені сериалында Зелиш рөлін сомдап шығады. 2015 жылы Гүнье Бакан сериалында, ал 2017 жылы Мартырлардың Эфендisi атты сериалында актриса өзінің жұмысын атқарады. 2020 жылда Құрсаудағы қыз түрік сериалына актриса тағы да өзінің рөлін керемет орындап шығады. Актрисаның бойы 1,61, салмағы 50 кг. Қазіргі таңда актриса 34 жаста. Әлі күнге дейін тұрмыс құрмаған. Отбасында актриса 3 бала болғандығына қарамастан, актриса өте бұзық болып өскен. Бала кезінде актриса мен неге бейімім бар, қандай саланы таңдасам болады, мен қандай мамандық иесі боламын деп өз-өзін іздеумен болған екен. Ал қазір энергиямды қайда жұмсайтынды, қай жерге барып жұмыс істейтінді дәлелдеп, өзім актриса болдым деп, актриса күлімдеп еске алады. Актрисаның Инстаграм парақшасында 346 мың оқырманы бар. 422 пост салынған екен. Осылайша түрік сериалындағы, Құрсаудағы қыз сериалындағы кейіпкеріміз осындай мейірімді жан екен. Мерве осылайша актрисалық жолға, яғни өз карьерасын осылай бастаған болатын. Тағы да қандай актер немесе актрисаның рөлін кім болғанын білгіңіз келсе, төменге пікірге жаза кетіңіз.